Нет, Мика, қайырлы кеш. Мен бастай берейін ба? Онда семинарда конференцияны. Қайырлы кеш барлықтарыңызға. Қайырлы кеш. Қалдарыңыз қалай? Менің есімім Гүлімжан. Мен сіздер сияқты Атоми компаниясының партнерымын. Бүгін сіздермен біз өте қызықты тақырыпта және өте маңызды тақырыпта сөз қозғаймыз. Бұл әрине Атоми компаниясында сату шебері деңгейіне, сату шебері рангіне қалай шығамыз, шығу жолдары, ол үшін қандай әрекеттер жасау қажет, сол туралы бүгін сіздермен сөйлесетін боламыз. Қазір чатта 27 адам, барлықтарыңызды көріп тұрмын, қайырлы кеш, өзім командам адамдар отыр, рахмет сіздерге уақыттарыңызды бөліп, осындай семинарға кіріп жатқандарыңызға. Онда мен қазір слайдты жіберейін, сосын бастаймыз тақырыпты. Ок. Қайырлы кеш барлықтарыңызға тағы да. Мен есімім Гүлімжан. Мен қазір Атоми компаниясының Гауһар шеберімін. Бүгін сіздермен мен сату шебері деңгейіне, яғни мастер продаж, сейлс мастер деп ағылшынша айтып жатамыз. Осы деңгейге қалай шығамыз, сол туралы сөз қозғайтын боламыз. Егер араларыңызда сату шеберлер бар болса, жазсаңыздар болады чатқа, қашан шықтыңыздар, оңай болды ма, қиын болды ма сіздерге осы рангке шыққан. Егер де жақын арада немесе жоспарларыңызда мастер продажға шыққысы келген адамдар болса, тоже бөліссеңіздер болады. Бұл ранг ең Атоми компаниясындағы ең қиын және ең маңызды рангтердің бірі болып саналады. Қазір мен кішкене. Сіздерге слайд көрініп тұр ма? Так, бұлай іске қояйын. Бәрі көрініп тұр, иә? Рахмет онда. Қараңыздар, онда бастайық. Менің слайдым кішкене жүрмей қалды, қазір бір минут. Қараңыздар, Атоми компаниясындағы сату шебері ең алғашқы және ең маңызды ранг деп жазып қойдым. Неліктен олай деп ойлайсыздар? Неліктен сату шебері рангы деңгейі ең маңызды рангтердің бірі болып саналады? Қалай ойлайсыздар? Ол Атоми компаниясындағы білесіздер, ең алғашқы ранг, Атоми компаниясында 7 ранг бар, бірақ бұл ранг, бұл деңгей ең маңызды деңгей. Неліктен, қалай ойлайсыздар? Өз ойларыңызбен бөлісіп отырсаңыздар чатта. Кім қалай ойлайды, неліктен Атоми компаниясындағы сату шебері деңгейі неліктен ең маңызды рангтердің бірі? Қараңыздар, сіздер қазір өз жауаптарыңызды жаза беріңіздер, мен сіздермен бөлісіп кетем. Неліктен маңызды? Өйткені осы рангтен кейінгі деңгейлер, мысалға Гауһар шебері, Раушан Шарон шебері, Стар мастері, Стар шебері, Ройал шебері, Краун шебері, барлықтары негізі осы сату шебері. Мысалға мен қараша айында Гауһар шебер болған кезде өзімнің командамнан, партнерларым арасынан 4 сату шеберін өсіріп шықтым. Қарасаңыздар, егер де сол командамда 4 сату шебері болмағанда, мысалға мен Гауһар шебері болмаушы едім. Сондықтан да бұл сату шебері кейінгі деңгейлердің негізі болып келеді. Мысалға Гауһар шебері, сату шебері, 4 сату шеберінен құралады, мысалға. Келесі ранг, Гауһар шеберінен кейінгі келесі ранг, мысалға, Шарон Раушан шебері болу үшін бізге 4 Гауһар шебері қажет. Ал әрбір Гауһар шеберіне 4 сату шебері қажет. Сондықтан да сату шебері ол кейінгі рангтердің, кейінгі деңгейлердің ең негізі фундаменті болып келеді. Сондықтан бұл өте маңызды ранг.
Қараңыздар, енді мен қазір міне слайд бойынша сіздерге көрсетіп тұрмын. Компаниядағы жеті рангке сату шебері, гауһар шебері, Шарон Раушан шебері, стар шебері, роял шебері, краун және империал шебер. Біздер міне қазір осы жерде тұрмыз. Біздің мақсатымыз осы сату шебері болу, және сату шебері болу үшін қандай әрекеттер жасау қажет, қазір сіздермен соны талқылайтын боламыз. Қараңыздар, маркетинг план бойынша сату шебері болу үшін сіздің жеке аккаунтыңызда 700 мың балл болу қажет, немесе сіздің дистрибьютор деңгейіңіз арнайы агент болу қажетсіз. Мысалға, кейбір адамдар сату шебері болу үшін жеке аккаунттарына 700 мың балл жинап жатады. Ал кейбір адамдар, мысалға, мен өзім арнайы агент деңгейін, дистрибьютор деңгейін тек қана командамен жұмыс жасап, командамның тауар айналымы арқылы шықтым. Ол қалай? Қараңыздар. Мысалға сіздер 90 айында сіздер сату шебері не шыққыларыңыз келіп тұр. Ол үшін сіздерге қараш айында, яғни 90-ның алдыңғы айда, қараш айында сіздер екі тармағыңызда, сол және оң жақ тармағыңызда осы 700 мың пивидан, 700 мың пивидан екі есе көп, яғни 1 400 000 пиви сол жағыңызда және 1 400 000 пиви оң жағыңызда болса, сіз 90 айында сіз арнайы агент боласыз. Яғни сіздің жеке аккаунтыңызда мүмкін 300 мың пиви бар, бірақ командаңыздың тауар айналымы арқылы, командаңызбен жұмыс жасау арқылы сіздер келесі дистрибьютор деңгейіне, яғни арнайы агентке өте аласыздар. Мен мысалға сату шеберіне осы принцип бойынша жұмыс жасап өттім. Өзім жеке аккаунтымда 700 мың балл жинаған емеспін ешқашан. Қазір менің жеке аккаунтымда 301 мың балл бар. 300 пиви бар. Гауһар шеберіне шыққан кезде де мен мысалға жеке аккаунтыма 1 500 000 пиви жинаған жоқпын. Тек қана осылай сол командамен жұмыс жасап, командалық тауар айналымы арқылы міне осылай дистрибьютор деңгейлерімен жоғарылап жатырмын. Сіздерге де соны қалай айтсам болады, ұсынамын. Өйткені бұл ақшалай шығынсыз, яғни ақша салмай компанияда өсудің бір түрі. Бірақ әрине бұл, егер сіздер осы бағытты таңдасаңыздар, егер жеке аккаунтыңызда 700 мың пивиға толықтырмай, тек қана жұмыс жасау арқылы, командамен жұмыс жасау арқылы, тауар айналымды көбейту арқылы шыққыларыңыз келсе, әрине көп еңбек ету қажет. Мен мысалы бірақ еңбек етуді өзім таңдадым. Қараңыздар, сату шебері болу үшін екі шарт қажет. Бірінші шарт, сіздің жеке аккаунтыңызда 700 мың пиви, немесе бағанағы мен айтқандай арнайы агент болу керексіздер. Ол үшін алдыңғы айда мысалы тауар айналым арқылы арнайы агент бола аласыздар. Алдыңғы айда 1 400 000 өтсе, сіз уже осы айда арнайы агент бола аласыздар келесі айында. Екінші шартта сіздің екі тармағыңыздың әрқайсысында 2,5 миллион пиви өту керек. Біліктілік кезеңінде, квалификационный период деп айтып жатады, орысша қазақша аударғанда біліктілік кезеңі. Атоми компаниясында бір айда екі біліктілік кезеңі бар, ол 1-нен 15-ке дейін және 16-сынан айдың соңына дейін. Қараңыздар, сол кездестерде орташа есеппен айтқанда екі аптада сізде 2,5 миллион пиви өту қажет оң жағыңызда және сол жағыңызда. Мен мысалы өзім ең бірінші осыны маркетинг планда оқыған кезде маған көп көрінген, қалай екі аптаның ішінде 2,5 миллион пивиді жасау мүмкін деп. Бірақ егер сіз еңбек етіп бастасаңыздар, командамен жұмыс жасасаңыздар, партнерларыңыздың, покупательдеріңіз, сатып алушыларыңыз саны көбейсе, бұл шын мәнісінде қол жетімді тауар айналымы екен. Сондықтан қалай көз қорқа қол батыр дейді ғой, ең бастысы жұмыс жасап кету қажет бұл жерде. Енді қараңыздар, егер сіздер сату шебері болсаңыздар, сіздерге қандай табыс болады? Ең бірінші сіздің айлық табысыңыз 1,5-3 мың доллар көлемінде болады. Мен мысалға сол кезде сату шебер деңгейіне шыққан кезде примерно 400 мың теңгедей ақша алдым. Сосын ранг жапқаныңыз үшін сізге компания 400 доллар премия береді. Қазір мысалға теңгемен айтқанда бұл 150 мың теңге. Өткен айда мысалға менің партнерларым 149 мың теңгедей не алды, сыйақы алды, 149 немесе 147 мың. Мен өзім шілде айында болғанда 150 мың теңге премия алған. Сосын қараңыздар, оңтүстік Кореяға сәттілік турына қатысуға мүмкіндік аласыздар.
тоже, да, өте керемет. Және сыйлықтар аласыздар. Бүгін мысалы менің командамдақтан Шолпан өзінің сол не сату шебер болған үшін Тараздағы центрдан барып өзінің сыйлықтарын алып кетті. Кешкі бет тазалау жиынтығын береді. Біз четырехэтапка деп жатамыз ол орысша. Соны береді. Сосын фейм жиынтығы да бет күтіміне арналған және компанияның ең бестселлер өнімі Хема-Химді сіздер сыйлыққа аласыздар. Өте керемет. Бұл енді әрине сыйлық және шарттары да. Енді қараңыздар, біздің енді бүгінгі тақырып не істеу қажетті, қандай әрекеттер істеу қажетті. Қазір енді соған тоқталатын боламыз. Қараңыздар, мен тағы да бір түсіндіріп шығарам. Мысалға мынау мен, Гүлімжан. Мен сату шебері болғым келіп тұр. Ол үшін мен не істеймін? Сол жақ тармағыма 2 аптаның ішінде, яғни 1-нен 15-ге дейін, немесе айдың 16-сынан соңына дейін, 2 тармағымда, міне қараңыздар, 2,5 миллионнан тауар айналымын жинауға жеттім. Бұл шарттары. Сосын менің жеке аккаунтымда 700 мың теңге болу қажет, немесе бағаны айтқанымдай, алдыңғайда сізде, мысалы қараңыздар, мына жерде мен бәрін көрсетіп тұрмын. Мысалға мен 90 айында сату шебері болғым келсе, мен қараша айында сол және оң жақ тармағымда мына 700 мың теңгеден не кесе көп, 1,4 миллион теңге және 1,4 миллион теңге тауар айналымын жасаймын. Бұл 1 айлық тауар айналым. Яғни сізде алдыңғы айда 1 айда 1,4 және 1,4 миллион тауар айналым өтсе, сіз келесі айда, яғни 90 айында сіз уже арнайы агент боласыздар. Және сату шебері болудың ең бірінші шартын орындайсыз. Екінші шарт әрине ол 2,5 миллион және 2,5 миллион теңге. Мысалға менің командамда Динара Ерекенова осы 90 айында мысалы қазір 16-31-не дейін сату шеберіне шығуға ниеті бар. Мысалға Динараның қазір өзінің не тауар айналымы арқасында ол Динара қазір уже арнайы агент. Бірақ жеке аккаунтында 300 мың теңге бар. Тек қана командамен жұмыс жасап, міне осы арнайы агент алып отыр. Енді Динараға келесі шарт. Ол әрине осы 15 күн ішінде 2,5 миллион теңге тауар айналымын жинау. Енді бұның бәрі теория, енді мен сіздермен өзімнің практикаммен бөлісемін, қалай шықтым е, бұл неге сату шеберіне. Қараңыздар, ең бастысы бұл жерде шешім қабылдау қажет. Неден бастау қажет? Әрине бірінші шешім қабылдайсыздар. Сіздерге бұл ранг, бұл деңгей не үшін қажет? Мысалға маған не үшін қажет? Мен мысалға өзім осы Атоми компаниясына келген кезде осы компаниямен дамығым келеді, табысты болғым келеді. Мысалға шетелге ойланбастан жылына 1-2 рет қыдырғым келеді. Мысалға ұсақ түйек кредиттер бар ғой, мысалға сондай заттардан құтылғым келеді. Мысалға да ол қарап тұрсаңыз ол ең басты адамдардың мысалға нелер ғой, мақсаттары ғой. Вот. Жақсы өмір сүргім келеді, балаларымды шетелде оқытқызым келеді, жақсы киім алып бергім келеді. Яғни сізде түсіну қажетсіздер, бұл ранг сіздерге не үшін қажет? Мысалға, әрине менің мақсатым тек қана сату шебері болып қана қойып отыру емес, әрине одан әрі жоғарылау. Қауқар шебері болу керек, Шарон, Раушан шебері болу керек. Әрине олардың бәріне сіз жоғарылау үшін, әрине осы ең бірінші осы сату шеберінен бастайсыздар. Айтады ғой, компанияға келген адамның ең бірінші мақсаты бірінші бинарын жабу деп. Бірінші бинар жапқан адамға келесі мақсат ол әрине сату шебері деңгейіне шығу. Өйткені сату шебері деңгейіне сіз бір рет шықсаңыз, ол деңгейден сіз тек қана алдыға жылжитын боласыздар. Мен мысалға өзім ең бірінші рет шілде айында шыққан кезде, шын айтсам, қиналып шықтым, өзім енді өтірік айтпаймын, қиналып, бірақ шықтым. Бірақ таңғалғаным келесі айларда тамаз, қыркүйек, қазан, қарашада менде бәрі жасанды емес, бір табиғи түрде ай сайын осы өзімнің рангымды, деңгейімді дәлелдеп жатырмын. Ол и табысыңыз получается тек қана арта беретін болады. И солай 3-4 ай жұмыс жасап, мысалы мен шілде айында сату шебері болдым, и қараша айында гауһар шеберіне, 3 айдан кейін гауһар шеберіне шықтым. Қарасаңыздар, міне осы рангке шығып алсаңыздар, сізге артқа қайту деген болмайды, тек қана алдыға жылжыңыздар. Егер күнделікті әрекеттер жасап пысық болсаңыздар, айқын мақсаттарыңыз болса, сіздер тек қана дами бересіздер компаниямен. Сондықтан бірінші шешім қабылдаңыздар. Мен мысалға сату шебері боламын. Неліктен? Өйткені мен мынандай армандарымды орындағым келеді деп. Екінші,
әрине сіздер қабылдадыңыздар шешім. Сосын екінші ең басты нәрсе бұл әрине жоспар құру, жоспар план дейміз. Неліктен? Өйткені егер сіз тек қана армандап қойсаңыздар, бірақ қағаз жүзінде еш нәрсені жазбасаңыздар, жоспар құрмасаңыздар, оның бәрі тек арман болып қалады. Сондықтан жоспар құрып, бұны мақсатқа айналдыру керек. Бұл шешімді мақсатқа айналдыру керек. Мысалға білесіздер, қысқа мерзімді және ұзақ мерзімді мақсат қою деген бар. Сол сияқты өздеріңізге мақсат қойыңыздар. Мен мысалға осы шілде айында сату шеберіне шықпас бұрын, мен сол кезде февраль, ақпан айында мен өзіме мақсат қойған болатын. Мен мысалға 4-5 айдан кейін сату шебері боламын және өз мақсаттарымды жазып шықтым. Соны сіздерге де соны ұсынамын. Және үшінші нәрсе бұл әрине іс-әрекеттер жасауға жет. Күнделікті іс-әрекеттер жасауға жет. Ол қандай іс-әрекеттер? Қазір сіздерге келесі слайдта айтамын. Қазір сұрақтарыңыз болса, қойып отырсаңыздар болады. Мен сіздермен міндетті түрде бөлісемін. Қараңыздар, енді мынау мен. Көрдіңіздер ме? Шешім қабылдау дегеніміз не? Мен жазып қойдым өзім. Мен Гүлімжан 2021 жылдың маусым айында шебер боламын, сату шебері боламын. Дәл қазір сіздер бүгін осы семинарда, осы сабақтан кейін блокноттарыңызға сонда өздеріңіздің шешімдеріңізді жазыңыздар. Мысалға мен Гүлістан, мен Динара, мен Айнұр 3 айдан кейін и датасын жаздыңыздар міндетті түрде. Мен өзім мысалы солай жұмыс жасасам, ол конкретикада сол кезде уже сіз жұмыс жасай бастайсыздар тез-тез. Мысалға мен наурыз айында сату шебері боламын, мысалға немесе сәуір айында сату шебері боламын деп өздеріңізге уақыт бойынша айқындалған мақсат қойыңыздар. Бұл бірінші де шешім қабылдадыңыздар. Енді қандай әрекеттер жасаймыз, қараңыздар. Келесі енді мақсатқа жету үшін бізге шарттар қажет. Шарт. Яғни біз өзімізден өзіміз, мен мысалға сату шебері боламын деп бір күнде бола салмаймын ғой. Оған жету үшін біз бір іс-әрекеттер жасау керекпіз. Ол қандай іс-әрекеттер? Ең бірінші, бұл әрине дистрибьютор дегеніңіз арнайы агент болу қажетсіздер. Арнайы агент болу үшін білесіздер, бағанағы 300 мың теңге жинасаңыздар болады. Бірақ ол 300 мың теңге жинауға асықпаңыздар. Егер мысалға сізде 300 мың теңге жеке аккаунттарыңызға жинайтын болсаңыздар, оны сол сіздер сату шебері болып шығатын айда жинаған дұрыс, қазір емес. Бірақ егер сіздер мен сияқты командамен жұмыс жасап, дистрибьютор деңгейіңізді жоғарылатқыңыз келсе, өзіңіз ақша салмай, онда міндетті түрде командаңыз өсіре бастауға жет. Сосын білесіздер, сату шебері болу үшін екі жақтармақтарыңызда 2,5 миллион теңге болуға жет. Яғни соны түсіну қажетсіздер. Менде екі аптада 2,5 миллион теңге өту қажет. Яғни сіз не істеу қажетсіздер? Сатып алушыларды көбейтесіздер. Иә, мысалы қараңыздар, ол үшін үнемі өсіп жатқан құрылым құру, структура. Структураңыз 10 адам, 20 адамнан құралмау керек, ол үнемі өсіп тұру керек. Мысалы бүгін 30 адам болды ма, ертең 40 адам болу керек, мына күні 50 адам болу керек. Сосын ешқашан ойламаңыздар, структураны мен ғана құрам құрылымды деп. Көп адамдар солай қателесіп, ойлайды, мысалы компанияға келсем, енді все, мен өзім ғана тіркеймін деп. Жоқ, на самом деле сіздер структура, құрылым бізде ортақ. Ол құрылымға сіз де адам тіркейсіз. Сіздің астыңызда мысалы сізге бүгін келген партнеріңіз де адам тіркейді, ол партнер де адам тіркейді. Яғни структураны, құрылымды біз ортақ құрамыз. Сондықтан құрылым құру бойынша сіздерде ешқандай да қандай қорқыныш болмасын, өйткені бұл ортақ іс. Сосын маркетинг жоспары мен өнімді жақсы білу қажет. Яғни сіз егер сату шебері болғыңыз келсе, сіз эксперт болу керексіз. Маркетингті сіз беске білу қажетсіздер. Сосын өнімді, біз продукцияны сіз беске білу қажетсіздер. Сосын екі тармақта белсенді лидерлер болу қажет деп мен жазып қойдым. Өйткені мен үшін бұл өте маңызды болды. Мен мысалға өзім бірінші күннен бастап, Атоми компаниясына келген бірінші күннен бастап, екі тармақпен жұмыс жасаймын. Мен адамдарымды всегда әрдайым сол оң жақ, сол жақ оң жаққа тіркеймін. Менде мысалға дәл қазіргі күнде менің оң жақ веткам өте мықты ветка. Сондықтан мен қазір келіп жатқан адамдардың бәрін сол жағыма тіркеймін. Сол жақ веткама, сол жақ тармағыма. Сіздер де ешқашан ойламаңыздар, менікі тек қана оң жақ ветка, ал сол жақ веткіні менің спонсорым құру керек деп. Жоқ, ол екі ветка, ол сіздердің өздеріңіздің веткаларыңыз. Өмірде мысалға біздің екі аяғымыз бар, ол айтпайсыздар ғой, мына оң аяқ менікі, ал сол аяқ менікі емес деп.
екі қолыңыз бар, сол және оң жақ. Сіз айтпайыз сонда, оң жақ қол менікі, сол жақ қол маған керек емес деп. Сол сияқты бұл жерде сіздерге адамдарыңызды екі жаққа бөліп отыру қажет. Әрине, егер сіздің мысалға бір тармағыңыз өте мықты болса, әрине, ол жаққа адам тіркемейсіз. Біз әрдайым адамдарды әлсіз веткаға тіркейміз. Егер сіз мысалға әлсіз ветканыз оң жақ веткі болса, значит, оң жақ веткіңізді, оң жақ тармағыңызды тіркейсіздер. Орысша осы кетіп жатыр, кешірім сұраймын. Егер сіздің әлсіз тармағыңыз сол жағыңыз болса, онда сол жаққа адам тіркейсіздер. Яғни біз баланс сақтауға жеттіз. Осыны тоже ұмытпаңыздар. Екі тармақпен жұмыс жасаңыздар. Егер сіздер тезірек сол ранг бойынша жоғарылағыңыз келсе, тезірек жақсы табыстарға шыққыларыңыз келсе. Өйткені егер сіздің мысалы бір жақ тармағыңызда көп деген миллиондап тауарына өтіп, егер сіздің екінші жағыңызда бал болмаса, онда сіз ешқандай да ақша алмайсыз ғой одан. Сондықтан осы моментті түсініңіздер. Тармақтарды бөлмеңіздер, иә? Менікі спонсордікі деп. Иә, сол жақ беткен спонсор сізге көмектеседі, бірақ ол 100% сол жағыңызды жасап беруге міндетті емес. Сондықтан екі беткенмен, екі тармақпен жұмыс жасаймыз. Сосын қараңыздар, екі тармақта тұрақты сатып алушылар болу қажет деп жазып қойған. Яғни бізге сатып алушылар өте маңызды. Тек қана бизнес партнерлар іздемеңіздер, сатып алушыларды да тіркеңіздер өз командаларыңызды. Өйткені білесіздер, Атомнида статистика бойынша, шатаспасам, 80% мысалға жай ғана сатып алушылар, ал 20% ол бизнес партнерлар. Сондықтан бізде сатып алушылар көбірек, сондықтан сатып алушылармен көбірек жұмыс жасаңыздар. Сосын бұл менің әрине бұл өзімнің мақсатым. Мен өзім сол кезде жазған, менің командамда 2000-нан астам серіктестер болады деп. То есть 2000-нан астам сатып алушылар, партнерлар болады деп. Енді оны өздеріңіз жазады. Мүмкін сіз жазасыз, менің командамда 500-ден астам, мүмкін біреулеріңіз 1000-нан астам деп. Мен бірақ неліктен 2000 деп жаздым? Өйткені өздеріңізге енді көбірек мақсат қойсаңыздар, оған жету үшін тезірек жұмыс жасай бастайсыздар. Мен қазір сіздерге айтсам, менің қазір командамда 3000-нан астам серіктестерім бар. Мысалға мен сол кезде 2000 деп жаздым, ал дәл қазіргі бүгінгі күні менде мысалға 3000-нан астам серіктес бар. Мен айтқан өзімнің сөзімді орындадым. Сондықтан міндетті түрде жазыңыздар. Ол қанша серіктес болу қажет, оны да жазып қою қажет. Бізге бағана айтқанымдай айқын заттар қажет. Мысалға мұнайда боламын, қаншама серіктесім болады, күніне 5 адам тіркеймін деген сияқты бізде бәрі цифрмен, санмен айқындалу керек. Сосын Инстаграм, Фейсбук, Ютуб және басқа жерлерде міндетті түрде аккаунт ашыңыздар. Өйткені біздің бизнес білесіздер ғой, біз әлеуметтік жерлерде жұмыс жасау қажет, біз адамдармен жұмыс жасаймыз. Сондықтан осы жерлерде міндетті түрде аккаунт ашып қойыңыздар. Енді қараңыздар, бұл бағанағы айтқандарым бәрі ол шарттар. Енді қараңыздар, енді мастер сату шебері болу үшін қараңыздар. Мен өзім не істедім? Ең бірінші мықты команда құрдым. Сіздерге де соны тілеймін. Командаларыңыз мықты болсын. Мен мысалы өзім команданы өте мықтанам, өйткені бәрі маған қарап отырған адам жоқ та, бұл жерде бәрі күнделікті жұмыс жасайды. Біз мысалы бәріміз бірге жұмыс жасаймыз, сондықтан мықты команда қажет. Сосын бинарлық қадамдар. Неліктен жазып қойдым? Сіз сату шебері болу үшін сізде бинарлық қадамдар жабылып тұру керек. Мысалға сіз әлі бинар жаппаған адам болсаңыз, партнер, бірақ сіз сату шебер болғыңыз келсе, яғни сіз уже бинарлық қадамдар жаба бастауыңыз қажет. Яғни мысалы бинарлық қадам жаппаған адам болсаңыз, бірінші мақсатыңыз бинарлық қадам жабу. Бинарлық қадам жаптыңыз, сосын әрі қарай өсе беруге болады. Сосын командамен үнемі жұмыс жасау қажет. Мен мысалға оқыту марафондарын жасаймын, өз командамды оқытамын. Жай естіліп жатыр, кешірім сұраймын, білмеймін неліктен екен. Қараңыздар, командамен де үнемі жұмыс жасау қажет. Оқытасыздар, обучениеде оқыту марафондарын, сосын инструменттер беру қажет. Мысалға мен өзім өз командамен қалай жұмыс жасаймын. Мысалы мен телеграмда көптеген чаттар ашып тастаған. Мысалға сторисқа материалдар деп. Яғни мен сол жерге дайын стористар салып тастаймын. Өзім қандай сторис саламын сторисқа, соны сол жаққа дублировать етіп салып отырамын. И менің командама жаңадан қосылған, мысалы жаңа партнерлар, олар әлі кейбіреулер ұялады сторис түсіргенге. Яғни оларға дайын материал бар, олар соны алып өз стористарына қоя бастайды. Екінші, мысалға мен қазақша пост деген
тоже канал ашып қойған. Ол жерге сурет, видеосымен және қазақша дайын посттарымен тоже дайындап қойған. Яғни жаңа партнерлардың кіріп, сол жерден посттар ала алады. Сосын таргетқа дайындық деген группам бар. Яғни мысалы, мен өзім таргет жіберем ғой постоянно үздіксіз. Бірақ таргетқа партнерларым дайындау үшін сондай чат ашып қойған. Телеграмда канал. Партнерларым кіреді, бүкіл маркетингті оқып шығады, бәрімен танысады, дайын болған соң мен таргет чатқа қосамын. Сосын қандай инструменттер бере аласыздар? Әрине, инструменттердің түрі өте көп, ол тек қана сіздің фантазияңызда. Бұл жерде қаншалықты сіз жан-жақты адамсыз. Сондықтан міндетті түрде командаңызға адам келген екен, ол адамға қарап отырмаңыз. Инструмент беріңіз ол адамның дамып жұмыс жасауына. Сосын белсенді лидерлер. Яғни, сату шебері болған кезде сізге лидерлер аса қажет емес, бізге товар айналым қажет, бірақ лидерлар міндетті түрде болу қажет. Өйткені сіз сату шеберімен шыққан кезде сіздің астыңыздағы отырған лидерларыңыз, олар сізге қарап, сізді қайталағысы келеді. Олар да шыққысы келеді. Сондықтан міндетті түрде лидерлар дайындаңыздар. Егер мысалға мен командама келіп, көзінде оты жайнап тұрған, жұмыс жасайым деген адам болса, сол адамдармен фокусымды бұрамын. И сол адамдармен жақсылап жұмыс жасай бастаймын. Сондықтан сізде егер дамығыңыз келсе, өзіңіздің спонсорыңыздың көзіне түсе біліңіздер. Спонсорыңызға сұрақтар қойып, іс-әрекеттеріңізбен көзіне түсеңіз спонсордың. Енді әрине, мысалы, мен команда 2000 адам бар, мен 2000 адамға қарай алмаймын ба бәріне. Сондықтан белсенді лидерлер болса, соларға фокус жасап қарау қажет. Мынау менің болашақ, мысалға, сату шеберім, мен мысалы, өзім солай ойлайтынмын. Сондықтан солай фокус жасап, ол лидерлермен отдельно жұмыс жасау қажет бөлек. Сосын ең мықты инструмент мен үшін және менің командам үшін бұл таргет жарнамасы, реклама, да, қарапайым тілмен айтқанда. Мен мысалға Facebook арқылы Атомиға тіркелген сәттен бастап, мен бір күн тоқтатқан емеспін таргетті. Басында өзім жалғыз болғанда көп ақша кететін, бірақ соның өзінде де өзім ақша таппасам да қоймен сендім да бұл компания, өйткені маркетинг планын беске біліп алдым, өзім қатты жақсы көремін Атомиді, сендім. Сондықтан өзім шығынға ұшырасам да, бірақ таргет жарнамасын мен ешқашан тоқтатқан емеспін. Вот сол таргет жарнамасы арқылы менің командама мысалы активный қыздарым келді, белсенді лидерларым келді. Сондықтан егер сіздер әлі таргет жарнамасын қолданбаған адам болсаңыздар, міндетті түрде үйреніп алыңыздар. Мысалға, мен өзім платный курстар сатып алдым. Ақылы курстар сатып алдым. Бір емес, бір екі үш курсқа бардым. Сол арқылы таргетті үйрендім, және ол таргетті мысалы мен уже командама үйрете аламын. Сондықтан егер сіздер сату шебері болу деген ол тек қана 2,5 миллион теңге жинау емес қой. Ол командаңызды дамыту, командаңызмен бірге өзіңіз дамуыңыз қажет. Егер сіз лидер болсаңыз, бір орында тұрмаңыздар ешқашан. Всегда әрдайым қандай курстар болып жатыр. Мысалға, мен SMM курсын оқып алдым. Сол сияқты қандай курстар бар, сіздің командаңыздың дамуына қажет, сол курстардың бәріне жазылып оқи беріңіздер. Өйткені оның сізге пайдасы болады, және сіз ол біліміңізбен командаңызбен бөлісесіздер. Вот, сондықтан таргет жарнамасы ол өте мықты инструмент. Сосын қараңыздар, адамдар әртүрлі болады. Мен мысалға өзім өте салмақты, өте скромный деген сөздің қазақшасын білмей жатырмын. Сондай адаммын, кейбір кезде ұялшақпын. Сондықтан мен өзім осы таргет жарнамасын өзімнің дамуым үшін өзіме инструмент ретінде алып алдым, да. Өйткені таргеттен сізді танымайтын адамдар келеді. Холодный рынок дейді ғой. Сіз танымайсыз ол адамдарды, олар сізді білмейді. Маған сонда адамдармен жұмыс жасаған көбірек ұнайды екен, мен соны түсіндім. Мысалға мен жақындарыма, достарыма, коллегаларыма айта алмадым, да, Томидің өнімдерін алыңдаршы деп бір екі рет айтып көрдім. Бір екі адам отказ жасады, бір екеуі тіркелді. Сосын өзім ойладым, маған даму қажет, енді не істеймін. Сосын рекламаны үйреніп алдым, таргеттен адамдар келе бастады, және сол адамдармен жұмыс жасаған маған больше көбірек ұнады. Солай міне командам күннен күнге өсіп жатыр. Вот, сондықтан таргет жарнамасы мықты инструмент. Сосын жеке брендті дамыту, бұл тоже аса маңызды. Өздеріңізді көрсетпей,
суреттердің астында тығылып отырсаңыздар, тоже дамуларыңызға кедергі болады. Инстаграмдарыңызды барынша тірі қылып жүргізіңіздер. Ол қалай? Өздеріңіздің суреттеріңізді салыңыздар, видеоларыңызды салыңыздар, продукцияға өнімге обзорды өздеріңіз жасаңыздар. Мен мысалға басында ұялған кезде тек қана продукцияны көрсететінмін. Мысалға мынау Атомидің бет жуатын көбігі деп өзімді көрсетпейтінмін. Сосын ақырындап өзімді көрсете бастадым. Бірақ жеке брендті дамытуға жет, өйткені адам адамға келеді. Мысалға сол мен жеке брендімді дамытуым арқылы, мысалға маған күніне минимум бір адам жазып отырады қазір. Командаңызға қалай қосылуға болады, солай сұрақтар мен келіп жатады, кейбіреулері сразу тіркелгісі келіп жатады. Бұл әрине сол жеке брендпен жұмыс жасау арқасында. Сондықтан тек қана парақшаларыңызды продуктовая дейді ғой, өнімге толтырып қоймаңыздар. Міндетті түрде өзіңіздің суреттеріңізді салыңыздар. Адам көру керек, сіз кімсіз, өміріңіз қандай, кім болып жұмыс жасайсыз, қандай қызығушылықтарыңыз бар. Сол кезде адамдар сізге сенеді. Сенім болған жерде ол сіздің сатып алушыңыз айналады, немесе партнеріңіз айналуы мүмкін. Сосын парақшаларыңыздан акция, розыгрыш, конкурстар ұйымдастыру қажет. Және мына жерде мен блогерлармен жұмыс деп жазып қойдым. Бұл тоже өте аса маңызды, блогерлармен жұмыс. Өйткені блогерлар білесіздер, қазіргі біздің кезде осы 21-ші ғасырда блогерлар өте бізде атақты, мысалға даже айтып жатады ғой, Сталин, Ленин кім екенін білмесе де блогерлар біздің адамдар бізге біледі деп. Сондықтан блогерлармен жұмыс жасауға болады. Олар рекламада жасап бере алады. Ақшаға немесе өнімге айырбастап та бартер деген сияқты. Мысалы менің командамда қыздар бар, блогерлармен жұмыс жасап, осы өнімдерін сатып жатқан, командасын кетіп жатқан. Сосын мен өзім бастағанда мынанымен жұмыс жасаған. Қараңыздар, жергілікті жарнамалық инста парақшалармен жұмыс жасау. Ол қалай? Мысалға мен өзім Алматының шетіндегі Грэс деген Өтеген Батыр деген ауылда тұрамын. Менің ауылымда мысалға Грэс OLX, Грэс Инфо деген сияқты жергілікті инста реклама жасайтын инста парақшалар бар. Мен олар 200 теңге алады, кейбіреулер 500 теңге алады. Мен соларға басында рекламамды беретінмін. Продукция реклама 500 теңгесін беремін, и олар мені сторисқа салады, постқа салады. Солай тоже сіздер тұратын аймақтан сізге адамдар келе бастайды. Бұл тоже команданы үлкейтудің, партнерларды дамытудың, командаңызды дамытудың, үлкейтудің бір жолы. Қараңыздар, таргет жарнамасы, міне тағы айтып кетейін, таргет жарнамасы, блогерлармен жұмыс жасауға болады. Сосын акция, розыгрыш, конкурстар тоже өте қатты. Мысалға мен командама тегін тіркелген мысалы 100 адам арасында, мысалға четырхэтапқа ойнатамын десе, солай командаңызға 100 адам тіркеп аласыз. Немесе бағана мен айтқандай жергілікті инста парақшаларға жарнама бересіз, және өзіңіздің тұратын ауылдан, өзіңіздің тұратын қаладан, районнан өзіңізге тағы да партнерлар жинап алуға болады. Сосын міндетті түрде жұмысқа арналған чаттар, міне жазып қойған, өнім туралы, бизнес туралы чаттар жасау қажет. Өйткені кейбір адамдар мысалға қателіктері де бизнес жасағылар келеді, бірақ ешқандай да чаттары жоқ, бизнес чаттары жоқ, өнім туралы чаттар жоқ. Өздерімен өздері жалғыз тіркеген адамдары бөлек, өзі бөлек солай жүреді. Олай болмайды. Даже командаңызда 3 адам болса да сол 3 адаммен чат создавать етіп қойыңыздар. Сосын ол чаттарыңыз өзіңіз байқамай көбейе береді. Мысалға мен басында чатыма ең біріншісі өзім жасаған кезде туыстарым салып қойған, пожалуйста, отыра тұрыңдаршы, өйткені келген адамдар ойлап қалмасын, менде адам жоқ деп. Туыстарым отырды басында, сосын өзім байқамай қалдым, 1-2 айда 256 болып кетті. Білесіздер, WhatsApp-та 256 ғана, ары қарай болмайды. Сосын мен 3-4 чат ашып тастадым WhatsApp-та. Сосын құрысын деп бәріміз недавно Telegram-ға ауыстық. Сондықтан міндетті түрде чаттан бастаңыздар. 2-3 адам болса да чатқа салып отырыңыздар, және сол чатпен жұмыс жасау керек тоже. Акциялар туралы немесе пайдалы ақпараттарды салып отырыңыздар. Мысалға не салуға болады тағы чатқа? Көптеген материалдар, жұмысқа байланысты материалдар, даже элементарно жай ғана қайырлы күн қалдарыңыз қалай десеңіз де, ол сізді командаңызбен жақындатады. Бұл тоже дамудың бір инструменті. Так, енді қараңыздар, бұл енді статистика бойынша. Мен сіздерге өзім қалай жұмыс жасадым, мен сіздермен сонымен бөлістім.
ең бастысы бұл жерде үздіксіз адам тіркеу қажет, потому что, ну, себебі бізге адам қажет. Бұл Atomy, енді бұл желілік бизнес қой, сетевой бизнес, сетевой бизнес деген жерде адам қажет. Біз өзімізбен өзіміз жұмыс жасай алмаймыз, жалғыз өзім, мен өзіммен өзім. Сондықтан бізге үнемі адамдарымызды, партнерларымызды, структурамызды, құрылымды дамытып, үлкейтіп отыру қажет. Ол үшін үздіксіз регистрация жасау қажет. Өздеріңізге мақсат қойыңыздар. Мен күніне 3 регистрация жасаймын минимум. Немесе мен күніне 2. Мен өзіңіздің күшіңізге қарай, қаншалықты өзіңізге, бірақ минимально 1 күнде 1 регистрация жасаймын деп өзіңізге сөз беріңіздер. Және соны жасасаңыздар, өздеріңіз байқамай қаласыздар. Командаңыз қалай өсіп кетеді. Енді бұл статистикада мен неліктен бұны мен Владимир Хегайдың несінен сабағынан алып алдым. Өйткені өте шын мәнісінде өте мақты жасаған бұл статистиканы. Мен сол кісіден алдым. Қараңыздар, Atomy компаниясына келген жаңадан партнерлар бірінші айда ол кісінің айтуы бойынша 0 бинар жабады дейді. Шын мәнісінде солай. Бірінші айда келгенде сіз тек қана командаңыз адамды тіркей бастайсыз қой. Кейбір адамдар продукциялаға бастайды, ақырындап танысады. Бірақ, ну, бірінші айда бинар жабатын адамдар саны өте аз. Ондай адамдар бар бірақ. Сосын екінші айда тоже 0 бинар деп тұр. Өйткені 300 мың теңгеге мүмкін әлі жеткізе алмады да бірінші ай, екінші айда. Сонда тағы да үшінші айда бұл қате жазып қойдым. Үшінші айда егер бұл кісі жұмыс жасауын тоқтатпаса, адам тіркеуді тоқтатпаса, бұл адам міндетті түрде үшінші айда бірінші бинарын жабады. Бірінші бинарын жапқан адам дальше больше жалғастырады. Ол статистика, ол мен өзімнің басымнан және партнерлардың басынан өтіп жатқан жағдай. Сондықтан бірінші бинарларын жапсаңыздар, тек қана больше жаба бастайсыздар көбірек. Төртінші айда 1-2 бинар жабады, бесінші айда 2-3 бинар, алтыншы айда 3-4 бинар жаба бастайды. Сосын жетінші, сегізінші айда уже мастер сату шеберіне шығуға мүмкіндік болады. Қараңыздар, мен мысалға шілде айында жаптым ғой сату шеберіне ең алғашқы рет. Май айында менде 4-5 бинар жабылған болатын. Ну, примерно осылай болды менде картина, да? Май айында қазақша маусым айын, мамыр айында мен 3-4 бинар жаптым. Сосын маусымда тоже 3-4 бинар менде жабылды примерно 150 мың теңгеге түсіп отырды маған. Сосын шілде айында мен сату шеберіне айналдым. Қараңыздар, егер сіздер бізде айына 3-4, 4-5 бинар жаба бастасаңыздар, хотя бы 4 бинар, сізде келесі айда сату шебері болуға мүмкіндік бар. Қалған 4 бинарды біз өткен жол мысалға командамда Таңшолпан шыққан кезде, неге сату шеберіне, біз розыгрыштармен ғана сол конкурстармен сол 4 бинарды жинап алдық 2 апта ішінде жетіспей тұрған. Егер сіздер айына тұрақты түрде 3-4 бинар жапсаңыздар, қалған 4 бинарды білесіздер, иә, 2,5 миллион дегеніміз ол орташа 8-9 бинар жабу деген сөз. Егер 4-5 бинар жапқан, даже 4 бинар жауып жүрген адам болсаңыз, сайын келесі айда өз күшіңізді сынап көрсеңіздер болады. Қалған 4 бинарды конкурстармен, розыгрыштармен жинап аласыздар. Мысалы, біз жақсы-жақсы розыгрыштар жасадық, конкурстар жасадық. Солай өзіміз таңғалдық, солай шығып кетті командамызбен бірге осы қараша айында. Командамда 4 мастер продажба пайда болды, 4 сату шебер және мен қалқа шеберіне солай айналдым. Мінекей, сұрақтарыңыз болса жазып отырсаңыздар болады. Сондықтан жаңадан қосылған партнерлар, егер сіздер 2 ай жұмыс жаса, бірақ әлі бинар жаппаған болсаңыздар, ешқашан мұңаймаңыздар, бұл басы ғана. Atomy бизнесі бұл тұрақтылықты, штамдылықты қажет етеді. Тұрақтылық деген ол қандай мағынада? Тұрақты күнде-күнде іс-әрекеттер жасайсыздар, адам тіркейсіздер, сторис аласыздар, пост жазасыздар, командаңызбен жұмыс жасайсыздар. Яғни оны күнделікті жасау қажет. Кейбір мысалға партнерлар болады, мысалға бір апта активно жұмыс жасайды да, а потом жоғалып кетеді, бір айға жоғалып кетеді, 2 айға жоғалып кетеді. Олай жоғалып кетсеңіздер, сіздер дами алмайсыздар тезірек. Сондықтан күніне 2-3 сағат, 1 сағат бөлсеңіз де, бірақ если күнде егер де жұмыс жасасаңыздар, сіздер міндетті түрде сату шеберіне шыға аласыздар. Сондықтан тұрақтылық қажет және штамдылық, штамды болыңыздар. Мысалға мен көріп жатырмын ғой, партнерларым бар, өте көп жұмыс жасайды, бірақ әлі бірінші бинарларын жаба алмай жатыр. Немесе таргеттен адамдар келеді, бірақ дұрыс тіркей алмай жатады, сондықтан бұл жерде штамдылық қажет.
шыдамды болсаңыздар, міндетті түрде сіздер бұл жерден, бұл компаниядан өз нәтижелеріңізді аласыздар. Ең бастысы, білесіздер, біз ақша саламыз. Ол өте мықты бізге көмек. Мысалға, ай сайын 20-30-40 мың салып отыр компанияға. Ол қиын нәрсе шын мәнісінде. Мысалы, бүгін сізде 20-40 мың бар, ендігі айда мүмкін сізде отбасы жағдайыңызға байланысты 40 мың теңге де болмай қалуы мүмкін. Ал Атомныйда біз тек қана еңбек етіп қана ақша салмай, тек еңбек етіп қана табысқа шыға аламыз. Сондықтан соны түсініп алсаңыздар, маркетинг план түсініп алсаңыздар, бәрі жақсы болады сіздерде. Мына статистиканы өздеріңізге суретке түсіріп алсаңыздар болады. Мен мысалы өзім сол бинарларын жаба алмай, мұңайып жүрген кезде осы статистикаға қарайтынмын постоянно. И қарап өзім айтатынмын, так, Гүлімжан, сенде скоро бәрі күшті болады, тек қана шыдамдылық деп. И қарап тұрсаңыздар, шынымен де бәрі күшті болып жатыр. Енді келесі ең басты Гүлбану, қа сұрақтарға жауап береміз. Ең басты үш ереже, осымен жұмыс жасаңыздар. Маркетинг жоспарын білу. Мен мысалға маркетинг жоспарды дұрыс білу үшін мен 4 түн, өзім стрёмкама да сол кезде сіңіліме айтқам, мен 4 түн ұйықтамай маркетинг планды зерттеген болатынмын. Владимир Ника Хигайдың маркетингін қарадым. Сосын Ресейдегі крупный лидерлардың маркетинг пландарында қарап шықтым. Официальный ресми сайттардағы бүкіл маркетинг пландарды қарап шықтым. Сол 3-4 түн қараудың арқасында мен маркетинг планды 5-ке жетіп біліп алдым. Сізге соны тілеймін. А то кейбір адамдар болып, бір жыл жұмыс жасайды, бірақ маркетинг планды әлі күнгейтін дұрыс білмейді. Олай болмауы қажет. Егер сізде маркетинг планды білмейтіндеріңізді түсініп тұрсаңыздар, уақыттарыңызды бөліңіздер де маркетинг планды жақсылап біліп алыңыздар. Сосын екінші компания өнімдерін қолдану. Мүмкіндік болып жатса, ақшаларыңыз болып жатса, әрине компаниядан өнім алып тұрыңыздар. Маскасы болсын, витаминдері болсын, өте керемет қой біздің витаминдері. Мысалы, витамин С қандай мықты. Сол витамин С бергелі, мысалы, мен балаларым ауырмайды деп айтсам болады. Әрине қорқасын айтуға олай, бірақ шынымен де өте жақсы иммунитетті көтереді. Өзіңіз сіз қолдансаңыз, адамда көреді сіз қолданып жатқаныңыз, и сізге сене бастайды. А егер сіз өзіңіз қолданбай, тек қана өтірік айтып, я мен күшті, витамин С-сі күшті деп айтсаңыздар, адамдар ол өтірікті сезіп қояды. Сондықтан шынымен де қолдана бастаңыздар өнімдермен. Өнімдерді қолдану арқылы сіз үшін өзіңізде сенім пайда болады өнімдерге біріншіден. Сосын сізге адамдар сене бастайды. Өйткені сіз адамдарға ақпаратты шынайы, шын көңілмен, сенімен айта бастайсыздар. Және үшінші сізде осы өнімдерді қолданатын адамдар пайда бола бастайды. Және үшінші ереже ол адамдарды үздіксіз тіркейміз. Даже мысалға бүгін тіркеген адамыңыз бүгін мүмкін сатып алмайды ешнәрсені, ертең сатып алмайды, бір айдан кейін де сатып алмайды, бірақ тіркей беріңіздер. Мен мысалға өзім компанияға тіркелгеннен кейін 6 айдан кейін ғана жұмыс жасап бастаған адаммын. Көріп тұрсыздар ма, мысалға білмейсіздер, сіз тіркеген адамдарыңыздың арасында мүмкін 6 айдан кейін мүмкін бір мықты лидер оянып шығатын шығар. Сондықтан всегда адамдарды тіркей береміз. Тіркей беріңіздер, тіркей беріңіздер. Бұл жерде залог успеха, неге сәттілікке шығудың жолы, ол адамдарды үздіксіз тіркеу. Ол 100%. Солай. Енді қараңыздар. Сосын, мысалға мен қазір сату шебері болдым. Сосын қалқаш шебері болдым. Рангке шығып алған соң, все болды деп отырмаңыздар. Всегда партнерларыңызбен байланыста болыңыздар. Осылай үш сұрақты өздеріңізге бастайын қойып отырыңыздар. Мен серіктестеріме қандай көмек бере аламын? Өздеріңіз ойланыңыздар. Мен лидермін, мен серіктесіме қалай көмек бере аламын? Ол үшін мүмкін мен оларды видео обработка жасау үйретемін. Мүмкін таргетті, мен өзімді сондай олар болды. Мысалға, таргетті жіберуді үйретемін. Мүмкін яғни қандай көмек бере аласыздар, соны ойланып отырыңыздар. Өздіксіз. Сосын өзіңізге шешім қабылдаңыздар. Мен табысқа шықтым, енді менің де партнерларым табысты болу қажет деп. И мысалға бүгіннен бастап серіктестерімнің компанияда тезірек табысқа шыққанын қолға аламын. Аламын деп екі рет жазып қойыппын. Қолға аламын деңіздер өздеріңізге. Сол кезде сіз нағыз лидер боласыздар. Тек қана өзіңіз пайда көрмей, өзіңіз ғана табыс көрмей, партнерларыңызды жетелесеңіздер, ол партнерларыңыз тек қана сізге риза болады. Және ол партнерлар сізді қайталап, өзінің партнерларын рангтерге көтере бастайды.
публикация, да, то есть сондықтан міндетті түрде шығып алып, ондай партнерлар, лидерлар да бар, рамке шығып алып та отырады партнерлардың бетіне қарап. Олай жұмыс жасамаймыз, міндетті түрде өзіңіз шығып алыңыз ба, астыңызда сіз шоуға, сізге көмек берген партнерларыңызды тоже жоғары рангтерге көтеріңіз. Сонда сіз нағыз лидер боласыз. Және серіктестерімнен, яғни сұрақта, серіктестерімнен олардың дамуына қандай инструменттер жетпей жатқанын білу. То есть өзіңіздің партнерларыңыздан сұрайсыздар, қыздар, сендерге қандай көмек қажет, қандай инструмент жетпей жатыр, сендерге не қажет, яғни командаңызда білесіз оларға қандай инструменттер қажет, қандай көмек қажет, оны тоже сұрау керек. То есть жұмыс жасау керек, партнер және спонсор. Спонсор және партнер. Вот, осылай егер жұмыс жасайтын болсаңыздар, міндетті түрде сату шебері боласыздар. Менің айтайын дегенім осы. Барлықтарыңызға рахмет, қазір сұрақтарға жауап берейік. Мен шын айтсам, осылай жұмыс жасап қана өзім табысқа шықтым. Тек қана еңбек етуге бұл жерде мен көбісі ойлауы мүмкін, мен мысалға Гауһар шеберіне 3 айда шықтым, шілдеде сату шебері болдым, сосын тамыз қыркүйекте мен сату шеберін өзім дәлелдедім және қараша айында мен Гауһар шебері болдым. Бірақ мен сіздерге 100% айталам, бұл жерде бұның бәрі еңбектің арқасында. Потому что мен мысалы рейстан кейінге, мысалы өзімнің негізгі жұмысым бар ғой, рейстан келем, түнгі 12-де сөйтіп 2-3 кейін отырам, мысалға жауаптарын жазып, кейбір кезде рейсте болған кезде партнерларыма жауап бере алмай қалып жатамын, но міндетті түрде уақытымды тауып жауап беруге тырысамын. Жұмыс деп бұл жерде қалай айтсам болады, мен мысалға маған таргеттен бастамын, ауылдан адамдар келе бастады, ауылдан, ауыл аймақтан, олардың өздерінің офистары жоқ. Офистар жоқ, бірақ өнімді алғыс келеді. Мен мысалға сондай адамдармен жұмыс жасау үшін Сайранға да барам, ЖД вокзалға да барам, автовокзалға да, Алтын Орда, Алматыда қай жерден автобус пойыз жүреді, мен сол жердің барлықтарына үлкен-үлкен коробкалармен, пакеттермен жүріп тасып беремін. Вот солай партнерларыма да көмектесем, және өзіме де көмектесем. Мен мастер продажға қашан шығам дейді Жамиля. Жамиля менің сол жақ тармағымдағы партнерым. Мастер продажға шығасыз міндетті түрде, Жамиля. Сіз өте қатты жұмыс жасайтын партнерсіз, лидерсіз, командасы өте мықты. Енді бұл жерде кішкене қиындық, Жамиля екі тармағымен жұмыс жасап жатыр сондықтан. Партнердің партнері ғой Жамиля. Жамиля шығасыз, бұйырса көктемге дайындаламыз. Көктемге дайындаламыз сіздермен. Тағы сұрақтарыңыз бар ма сіздерде? Сұрақ болса, сұрақтарыңызды қоя берсеңіздер болады.